Bir айтқым келіп тұрған бүгінгі мәселе бізде бала тәрбиесі. Адам баласының өмірінде ең құнды, ең маңызды нәрсесі әрине бұл иман, ең бірінші тұратын. Иман одан артық байлық жоқ, құрметті ағайын. Иманнан артық байлық жоқ. Иманнан кедей адам ол шынымен кедей. Иманы жоқ адам, Құдай сақтасын, ол ең кедей, ең бешар адам сол адам. Аллаға есеп шүкірлер болсын, Алла Тағала бізді өз иман келтірген құлдарының қатарында еткенінде. Және сол иманымызбен бізді бұл өмірден өтуді нәсіп етсін. Алла Субханаһу ва Тағала Құран-ы Кәрімде: "Я айюхаллазина аману таккуллаха хаққа туқатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Ей иман келтірген момындар, Алладан шынайы қорқуда, қорқыңдар. Мына өмірден өтерде тек қана мұсылман болып өтіңдер дейді. Сол үшін Алла баршамызға осы иманымызды бергесін иншалла. Енді одан кейінгі мәселе, құрметті ағайын, мына отбасы деген мәселе бар. Отбасы адам баласының ең құнды нәрсесі. Отбасын жоғалту бұл өте ауыр нәрсе. Алла өзі сақтасын, ұйықтадыңыз, ояндыңыз, отбасыңыздың біреу қалмаса бар ғой, адам жындылық болады. Адам өзі стресске түсіп жоғалтып қояды өзін. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді, асыр намазын қаза қылған адамның мысалын отбасын жоғалтқан адамға тең екен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям қараңызда. Отбасы өте, бірақ отбасы жоғалту мәселе екі түрлі жағдайда болады, құрметті ағайын. Бір, шынымен жоғалтып қоясың, Құдай сақтасын, бір пәлекет болып шынымен бұл өмірмен қоштасып кетеді. Ол да өте қиын. Бірақ екіншісі бар да, құрметті ағайын. Олар көз алдыңызда, олар жаныңызда. Бірақ олар сізді немесе жоғалтып алғансыз да оларды. Оларға сөзіңіз өтпейді. Оларды немесе олар сіздің сөзіңізді тыңдамайды. Немесе сіздің көңіліңізге қарамайды. Сіздің қалауыңызды ойламайды. Нәпсін жоғары қоятын екінші отбасы, құрметті ағайын. Бұл да жоғалту болып есептеледі. Қазақ айтады ғой, тірі жетім дейді ғой. Кейде болады, әке шешесі бар, бір әке шешесі қарамайды. Тастап кеткен Құдай сақтасында. Шын жетім бар, тірі жетім бар да. Ол сол сияқты отбасын жоғалтып осы екі түрлі болады, құрметті ағайын. Сол үшін біз әрқашан да отбасыға көңіл бөлуіміз керек жоғалтпау үшін.